Елімізде флористика саласы бойынша кәсіби мамандарға сұраныс артты. Қазір еңбек нарығында 3000-нан астам маман жетіспейді. Бүгінде Қазақстан бойынша гүл мен көмкеруші мамандарда небәрі 3 кәсіптік колледж жоқтады. Осы мамандыққа оқитын студенттер World Skills Казахстан чемпионатының іріктеу кезеңіне қатысып жатыр. Байқауда топ жарған жас маман әлемдік додаға жолдама алады. Сервис және туризм колледжінде өтіп жатқан жарыста 6 студент бақ сынауда. Ұйымдастырушылар бұл байқау жас мамандардың кәсіби шеберлігін арттыруға мол мүмкіндік береді дейді. Жүректен жүрек озар демекші, бүгінгі жарыста әрбір келген регионнан тек қана осы флористика мамандығын жақсы меңгерген студент бірінші орында алады деп ойлаймын. Жалпы бұл флорист мамандығы Қазақстанға тапшы, яғни сұранысқа ие.